таңғы асты дұрыс ішуге кеңес беремін. Өйткені таңғы асты жақсылап ішіп алатын болсаңыз, күні бойға көңіл күйіңіз көтеріңкі болады, күніңіз жақсы өтеді. Және де таңғы асты ішпес бұрын, егер сіз жаттығу жасап алатын болсаңыз, оның үстіне сіздің денсаулығыңыз да мықты болады. Ал сіз таңғы ас ішіп үлгердіңіз бе? Қайырлы таң, эфирде әдеттегідей Жүрек жалғайық және оның жүргізушісі мен Нұржан Аташ. Менің бағдарламамның бүгінгі қонағымен таныс болыңыздар. Ақбесікте өмір озған, ақжаулықтай көңілі тозған. Бұл бекешті Ақсауса ханымдардың қатарына қосуға болмас. Өйткені Меру Ертісіпаева үй жағдайында әзірленген астың берекелі әрінәрлі болатынын баяғыда ұққан. Ал сапардан жаңадан оралған әнші асымызға келіп, дәмді тамақ әзірлеудің жолдарын үйретуден қашпады. Ендіше Меру Ертісіпаева мен бірге Жүрек жалғайық. Қайырлы таң, Меру ханым. Қайырлы таң. Қош келдіңіз. Қош келдік. Көңіл күйіңіз қалай? Көңіл күйім тамаша. Әдеттегідей қолпарып жүрсіз. Рахмет. Мен енді шынын айтсам, осы жақын арада ғана бір күн бұрын Түркия мемлекетіне дүниежүзілік қазақтардың құрылтайынан келдім. Бірақ енді сіздерге алдын ала сөз беріп қойғандықтан, қалай енді мына хит-тв-дің арнасының көрермендері шайсыз, тамақсыз, таңғы тамақсыз қалады деп келіп тұрмын. Жаңа өзіңіз айттыңыз ғой. Таңғы асты ішпеген адам ол жақсы болмайды деп. Сондықтан да міне әдейі келіп тұрмын, арнайы біраз шаршадым, бірақ енді хит-тв дегенде көңіл бөлек қой. Дұрыс айтасыз. Енді мен өте қатты қуаныштымын. Сөзіңізге тұрып келіп, уақытыңызды бөліп жатқаныңызға. Енді шаршамайсыз, уайымдамаңыз. Мен барынша сіздің көңіліңізді көтеретін боламын. Ендеше бірден бағдарламамыздың ережесімен таныстырып өтейін. Өзіңіз көріп тұрғандай, алдыңызда үш шыны ыдыс тұр. Әр шыны ыдыс ішінде әртүрлі қағаздар бар, яғни қағаздарда жазылған қоспалар бар. Сіз қазір бір-бір қағаздан аласыз, және сол қағазда жазылған азық-түліктерден біз барынша бір тағам дайындайтын боламыз. Көрейік онда. 1, 2, 3. Бісміллахиррахманиррахим. Не деп жазылды? Кәді қызанақ. Жарайды. Бар ма? Әрине бар. Маған бере салыңыз. Сізге берейін. Кәді қызанақ. Сарымсақ ақжелкен. Жарайды. Бар ма? Әрине бар. Қандай рахат. Менің үйімде ешқандай тамақ жоқ. Мына мұздатқышты ашсаңыз, оның ішінде жаңағы өлген шыққан ғана бар. Ох. Ірімшік, базилик. Жарайды, Меруерт ханым таңғалып жатыр, бұл азық түліктері Нұржан сенің асханаңда бар ма деп. Әрине бар, ұсынайын, не болатын көрейік. Меруерт ханым, міне алдымызда тұр, өзіңіздің қолыңызға түскен жеміс-жидектеріміз, көкөністеріміз. Енді мен өзім қуанып тұрым, жазғы айларда шынын айтсам, таңертең тамақ жегенде осындай нәрселерді жемесең болмайды ғой. Өйткені енді жазда онсызда адамның тәбеті өте төмен болады. Қазір мен ойланып тапқаным. Бізге пішін керек. Пішін? Пішін бар ма? Мынандай төрт пішін болатын шығар. Иә, болады. О, менің үйімде де осындай бар. Жарайды. Енді пышақты... Олай жасайшы, Меруерт ханым. Апыр-топыр бастап кетті, не істейді? Мен өзім соның бәрі, өмірде бәрі апыр-топыр ғой менде. Мен өмірде де сондаймын. Бүгін қалада отырамын да, екінші күні қайдасың десе, Грузияда жүрмін деймін. Бірден? Иә, бірден. Қазір мен былай жасаймын, қараңыз. Енді бұл жаздыңғы күн ғой, сондықтан біз қазір аламызда мына баялдыны алып турап, дөңгелек-дөңгелек астына кішкене май құямда оны саламын. Одан кейін соус дайындап аламын. Мына қызанақ, мына бір сарымсақ, мына базилик, мына ақ желкеніміз бар, көк сөктердің барлығын кішкене жаңағы турап, майдалап, оны сәл-сәл майға сәл қуырып, одан кейін мына баялдыны бір қабат қып саламын. Содан кейін жаңа соусты құямын. Мына кәдіні дөңгелек қып тұрап бір қабат қып саламын, оның үстіне соусты құямын. Одан кейін духовкаға, оның үстінде мына дайын ірімшікті себемін, мына духовкаға жіберемін. Ойбай, сіздің айтқаныңызға қарап тұрсам, кәдімдей апыр-топыр аяқ асам бір үш жарым мектеп сенің тағам сияқты бұл. Иә, көресің, мен қазір тез істеп беремін. Жарайды, ендеше мен сізге көмектесіп отырайын. Дұрыс, онда сіз мынаны дөңгелек қып тұрамыз. Кәдімен баялдыны дөңгелек қып, мен соусты жасай берейін. Жарайды, келістік. Меруерт ханым, енді сіздің шапшаңды керек қимылдағаныңызға қарағанда ас үйде жиі тағам жасайтын сияқтысыз. Енді шынын айтам, Нұреке. Мен жаңа айттым ғой, мұздатқышта түк те жоқ деп. Осы жаз айларында енді балам да шетелде қазіргі уақытта. Біз оны көрермендер жақсы біледі. Мен енді отбасым кішкене, Қазақстанның демографиясына үлес қостым деп аузымды толтырып айта алмаймын. Сондықтан да балам да қазір шетелде, сондықтан қазіргі уақытта жаз айларында тіпті тамақ дайындамаймын. Тіпті. Одан кейін біраз демалып едім, 3 килограмм салмақ қостым.
Мүлдем білмейді Мерер ханым. Ол жігіттердің көбінесе айтатын сөз сол ғой. Мерер ханым, демалыс қалай өтті ендеше? Демалыс өте жақсы өтті. Мен биыл Грузия мемлекетіне барып демалып келдім. Өте ұнады жаңағы адамдардың қарым-қатынасы, тіпті білесіз бе, енді жаңағы өнердің арқасы ғой, сол жерге барған кезде сол мейманхананың өзінің егесі келіп, но біздің мемлекетімізге еңбек сіңірген әртіс деп ішіндегі жүрген қазақтар айтқан екен. Содан ол кісі келіп мені танысып, маған дастархан жайып арнайы сондай жылы қабылдады. Одан кейін оларда кешке қарай концерттер болады. Сол кезде мен тірідей соликон айтып бердім оларға. Жақсы болды, өте тым жақсы, ешқандай дайындық болмаса да, екі дауыста ма, үш дауыста ма, олар енді тоғыз дауысқа дейін айта береді ғой. Соны мен өзімнің дауысымды айтып тұрдым, жанында тұрған жігіттер, Инстаграм парақшасында бар айтпақша. Жанында тұрған жігіттер, дауыс, басқа дауыстармен екі, үшінші, төртінші дауыстарды қосып, біз күнде грузиндермен ән айтып жүргенде соликон айтып тастадық. Сол жерде табанасты. Иә, табанасты. Сенесіз бе? Өнердің отыр еді. Иә, сондай әдемі болды, сондай енді өзім өте разы болдым. Сол халықтың өзі сондай бір адамға деген жылы тұратын халық екен. Мен шынын айтсам, ыстық қабылдады. Мен шынын айтсам, Грузияға бірінші рет бардым өмірімде. Бұрында барғым келетін, бірақ ешқандай орайы түспей жүрген еді. Қазір осы сәті түсіп, биылғы жаз мен сондай керемет, жаңағы 3 килограмм денеме май жинап алғанымнан басқа барлығы тамаша. Меруерт ханым, қазір жаңа айтып жатсы ғой, кеше ғана Түркияден келіп жатырмын, оның алдында Грузияға бардым, қолым мүлдем тимейді, анда мұнда ұшып. Енді соншама гастрольдік сапарлар, анда жүрсің, мұнда жүрсің, кейде тіпті қатты шаршағаннан барлығынан бас тартып үйде жатып қалғыңыз келмей ма? Мен бүгін сөйткім келді ғой, Нұржан. Бүгін ба? Иә. Бармайын дедім ғой сендерге. Ойладым, телефон, кейбір менің әріптестерім, журналистер айтады ғой, сөз береді, телефонды алмай өшіріп тастайды, бітті. Бар ондайлар, иә. Не істесең оны істе деп. Дәл осы жерде мен айтайыншы, сондай біздің жұлдыздарымызға құлақ қағыз, Меруерт ханым, айтыңызшы, айтып айтып тастайды. Иә, соны айтамын, сондай бола, мен көп жиі естимін, бірақ енді менің ата-анамның берген тәрбиесі, сөз берсең болды. Иә, болаттай берік бол дейді, сондан қатты шаршап, жаңа жол жүріп келдім, сондай деген сияқты. Соған қарамастан бір ой болды енді. Бір арам ой болды. Арам ой туды. Анау әріптесім сияқты бармай телефонды өшіріп тастап, екінші күні ауырдым десем қалай болады? Барлығын көріп отыр Инстаграмда, кеше түнде ұшып келгенімді. Ештең етпес осы Хит ТВ жабылып қалмас, осы мен тамақ дайындамасам деп. Сосын ойладым, нет, нельзя так. Нұржан аштан қалады дедіңіз бе? Бұл деген көрермендер біледі ғой енді. Мына жерде мен сіздердің жандарыңызда бізді түсіріп алты оператор тұр. Режиссерді олардың бөлмесінде сегіз адам отыр. Нұрекен отыр, артта жаңағы грим жасағаны қыздар, жүгіретін қыздар, ассистенттер, адам көп. Сондықтан да менің бір ғана менің шаршадым деп бармай қойғаныма олай болмайды ол. Не деген жауап? Сондай. Мені мақтап қойшы. Шаршағаным басылқасы. Шын мәністеде, мақтауға лайық азаматшасы. Бүгінгі іс әрекетіңізге, бүгінгі жасаған тірлігіңізге қарап, мен шын мәністеде Меруерт ханым өте риза болып тұрым жауап кешіңге. Көбісіне шын мәністеде керек нәрсе жауап керіліп, біздің эстрадамызда жүрген азаматтар мен азаматшаларға. Сіздің Инстаграм парақшаңызды қарадым, Меруерт ханым. Назар аударайықшы, экранға қарасақ болады. Осыны жаңа сіздерге айта кетейін дегенім, осы мен Грузияда демалған үлкен мейманханының егесі мені қонақ қылды. Сол қонақ қылғанда әр түрлі тағамдар болды. Арнайы мен үшін осындай әнші кепті деп жасаған тамақтардың бірінде осы шаяндар болды. Ерекше екен. Иә, соған мен қатты разы болдым. Бұлар шаянды дайындағанда арнайы бір сұйық соустың ішінде дайындайды екен, арнайы. Мен Қазақстанда жедім, басқа мемлекеттерде жедім, бірақ Грузияда жеген шаянның дәмі басқа. Неге? Өйткені соусты ерекше дайындайды екен. Кәдімгі бір ерекше өздерінің дәмдерін қосып, соусты дайындап, осы шаянды да менің алдыма тартты. Мына енді кішкене өте ерекше тағамдың түрі деп айтар едім, мен өз басым жеп көрмеппін бұндай тағамды. Қалай өзі? Дәмі қалай? Күшті. Күшті ма? Шаян деген бұл белок. Тап-таза белок. Ол шаянды жеп алғаннан кейін бір күн тамақ жемесеңіз, мен шынында да сол шаянды жегесін бір күн тамақ жемей жүрдім. Әлімен қарай өзіміздің тағамға көшейік енді, мұнан қарап тұрса менің қарным ашып бара жатыр. Осы дайын нәрсені
Біз духовкаға саламыз. 180 градус қыздырылған пешке салып, 10-15 минут көлемде пісіріп алатын боламыз. Салмас бұрын тағамның жасалу жолымен тағы да бір ауыз таныс болыңыздар. Кәді, қызанақ, баялдыны дөңгелек етіп тұраймыз. Табаны қыздырып, оған сұйық май құйып, сарымсақ, қызанақ, ақ жілкенді салып, қуырамыз. Арнайы пішін, оны дайындап, ішіне май құйып, бірінші баялдыны саламыз, одан кейін соусты құямыз. Екінші қатарға кәдіні саламыз, одан кейін соусты құямыз. Үшінші қатарға қызанақты саламыз, үстіне соусты құйып, ірімшік салып, және де дайын тұрған кесілген ақ желкенді үстіне сеуіп, пешке 20-30 минутқа 180 градусқа саламыз. Дастарханға ақсай нанның тәтті нанын ұсынамыз. Астарыңыз дәмді болсын, достар! Бағдарламамыздың демеушісі ақсай нан. Ақсай нан өнімдері денсаулыққа пайдалы, емдік, профилактикалық, диеталық сипаттағы көптеген өнімдер шығарады. Сонымен қатар қытырлақ нандар, торттар, тоқаштар, кекстарды да өндіреді. Және біздің қазір жасалған тағамымызды арнайы ірімшік қосылған нанымызбен ұсынғалы отырмыз. Өйткені ол нан денсаулыққа ерекше пайдалы нанның бірі. Меруерт ханым, керемет тағамыз дайын болды. Дайын. Енді бұл тағамды жемес бұрын сізден бір қонақ кәде сұрасам. Бір әсем әнімізден. Айтып берейін, иә. Айналайын қарағым алтыным ай айхой, мінезіңді несіне жасырайын халәулім ай. Көрмегелі көбайдың жүзі болды айхой, есен аман жүрмісің жарқыным ай халәулім ай. Жүгіріп шықтым белеске, белес жақын емес пе, осы отырған отырыс бір ғанибет емес пе ай. Беу деңіз, тамаша, рахмет көп-көп. Енді біздің студиямызға келіп, ас үйімізге келіп, өзіңіздің керемет тағамыңызды бөлісіп жатқаныңызға тағы да рахмет айта отырып, осы тұста біздің құрметті көрерменге құлаққа ақша сағын келіп отыр. Төле би мен Мұратбаев көшелерінің қиылысында орналасқан Ақсай нан дүкенінде кез келген кондитерлік өнімге 20% жеңілдік. Меруерт ханым, сізді осындай мүмкіндікті қолдануыңызға кеңес беремін. Және де сол Ақсай нан демеушіміз ұсынған дәл мынадай сыйлықты сізге тарту еткім келеді. Қандай рахат, рахмет. Таң атпай сыйлық алу Хит ТВ-дан, ол да бір бақыт. Дұрыс айтасыз, ендеше көрерменімізге таңғы лебізіңіз болса. Әр атқан таңдарыңыз бақыт пен шаттыққа толы болсын, ағайын. Ал біз Меруерт ханымның қолынан әзірленген дәмді тағамның дәмін татып жүрек жалғайық.